Құрмет орденімен Оралбай Айбек Рахатұлы, бокстан әлем чемпионы. Сабырхан Махмұд Айдарханұлы, бокстан әлем чемпионы. Сабырхан Төрехан Айдарханұлы, бокстан әлем чемпионы. Тәшкенбай Санжар Тәкенұлы, бокстан әлем чемпионы. Әбікеева Аида Нұрланқызы, бокстан әлем чемпионы. Балқыбекова Алуа Сәкенқызы, бокстан әлем чемпионы. Богданова Наталья Сергеевна, бокстан әлем чемпионы.